Біз қазір метробустамыз. Осылай күнде сабақтарымыз басталады енді Даураға. 11:30-да біз Даураның бірінші сабағына. Жоқ. Предвкушение. Қалай кірсе деген қазір ойлап тұрмын. Өзіміз үшін бірінші сабақ барады. Қазір Джевизлі баға деген махаллесі, яғни осы район, осы станциядан түсіп ол жеке айтқандай сопылардың жері екен, жалпы сабақ деген жер. Уайттан сондай да ешін айтасыз? Ондай жер емес. Лайф па? Лайф. Просто сондай не болған да ана жер. Бірақ ол негізі қазір университет қой, жаңағы болатын жер, сабақ болатын жер. Я жалпы сабақ өтетін жер сондай жер екен. Біз алғашқы дәрісімізден шықтық. Даурадан мынадай не берді бізге. Яғни енді біз официально участникпіз. Олжеке, қысқа да нұсқа, алғашқы сабақтан пікір. Керемет қой. Қысқа да нұсқа. Жоқ, күшті болды. Ең ұнаған жері. Ұнаған жерден шейх не андай? Не екен? Активный дейміз ба, не екен? Сондай белсен не ғып береді, андай. Қызықтырып, оқиғалар айтады, жақсы бір фавайттар айтып қояды. Фавайт дегеніміз пайдалы сөздер дейді. Сондай. Керемет. Бізде алда әлі талай оқу. Әлі ағылшыншада лекциялар болады бұйырса. Арабшада болады, сондықтан енді барынша түсіріп көрсетіп бөлісіп отыруға тырысамын бұйырса. Көре жатармыз. Бірақ енді керемет екен атмосфера өзгеше бұл жерде. Білімнің, ілімнің атмосферасы. Өйткені әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған толиптар, жиналған студенттер бәрі осы ілім жолында. Рухани ілім, жалпы тілдерді оқып жүрген кісілер. Өте күшті сондай бір атмосфера. Бізде бір нәрсеге, бір нәрсеге ойлап қалдық. Бізде қазір обед. Әбетке, түскі асыққа көфте жеп қайтамыз ба деген ойдамыз. Достар, жалпы влог қалай болып жатыр? Ұнап жатса, пікірлеріңізді қалдырып, лайк, комментарий бөлісіп қойыңыздар. Барынша келесі влогтарды да осындай форматта түсіруге ниеттіміз. Қазір түскі ас ішуге шықтық. Бізде мында түрікше көфте. Порцияларын қараңыз. Бұл енді ет, қасында соус, нан және лимонад немесе минеральный су алып. Иншалла ас болсын. Әпет болсын. Қазір тамағымызды ішіп, біз оқуымызды жалғастырамыз. Жақта айран бар. And Biwa said, no one can correct Ibn Makula. So Al-Hazimi, the one who corrects Ibn Makula. So 35 years correcting Ibn Makula. And called Ibn Makula Al-Amir. Түркияда жалпы мына бір нәрсені ерекше байқауға болады. Белгілі бір мешіттер бар. Әсіре басқа ұлт өкілдері жиналған екен. Мысалы, Фатих Джами бұл енді арабтар қоныстанған жерде орналасқан себепті арабтарды көп байқауға болады. Мешіттің ішінен болсын, сыртында болсын. Ерекше. Дәл сол сияқты, мысалы, Азия тарапында, яғни Азия жағында Стамбулдың ол жерде де көптеп байқауға болады. Ол жерде негізінен түріктер, яғни түріктердің өздері қоныстанған. Біз бүгін сабаққа бармадық. Есенюрттың мейданына, яғни площадь дейді, сонда жерге келдік қазір. Тамақ ішпекшіміз. Тамақтарынан не бар екенін көрейік бұл жерде жалпы. Ол жекеңнің айтуы бойынша арабтардың тамақтары көп екен. Арабтардың тамақтары. Осында. Вот. Мейдан, көрдіңіз ба? Мейдан аутопаркі. Мейдан.
Araplar köp sürtün yer. Hazır. Arap göremiz. Bu Yesen Yurt Maydanı'nın meşitti. Öte adem meşitlerden biri. Әбеке, біз қайдамыз қазір? Біз қазір Дәрілфуқаға деген, яғни ол жерде емес біз. Мебілеп қана деген район бар. Сол жерде осындай бір марказға келдік оқу орталығына. Бір айлық интенсивмен курс. Бір айда таңғы 9-дан түнгі 9-ға дейін сабақ болады, 12 сағат. Өтіп кетсін. Сондай ғой, шын. Біз қазір не істеп жүрміз? Hadi demalayıp tut, sabahtan kaçma. Keremet. Cümüz demalayıp, işini alayıp git. Her rak askana mı dedi, bir şaskana da basa var. Осында тегін шай беріледі. Кез келген Стамбулда байқағаныңыз оқу орталығының бәрінде тегін шай, тегін кофе. Сосын су. Сонда жерде оқу орталығының бүкіл жері бар. Бұл анкеталар бар. Мына залда біздің негізгі сабақ болып жатыр. Мен Газалидің Ақида Абыласы кітабынан үлкен бір ғалымның сабағы болып жатыр. Сабақ ашып кеттік. Салқын болып кетті, кондиционер өте қалды. Мынаның бәрі қайсы жеке жеке залда. Осыған жақын барамыз. Андерсон далада көрдіңіз. Дала шығып кеттік. Күшті. Қараңыз. Әйшін бұл порталға деп айтып дейіз бұл жүрдің бірақ кереметтен. Мешітіне бір кіріп көрейік. Намазхана ғой? Намазханасы. Намазханасы. Осы жерде намаз оқиын. Түбідегі аят түсірміш. Аяттарымыз астағыз білдер. Инна салата танха анил фахшай уал мункар уа зикруллахи акбар дейді. Енді аяттың аудармасындай ғой. Расында намаз адамды бүкіл арсыздық пен жамандық атаулысынан тыяды дейді. Біз бұл тақырыпқа қайтадан ораламыз. Шыққан кезде мен түсіндіруге тырысамын. Өйткені бізде адамдар көп сұрайды да, мен намаз оқимын. Неге мен қиналам тыйылмаймын деген сияқты. Может, бәлесі не то деген сияқты. Иншалла шыққан деген түсіндіреміз деп тікелей ремонт болады. Мынау оқу орталығының кіреберісіндегі дейміз
Şansı yok yani. Xabarlandırıyor. Niye xabarlandırıyor mesaj? Okur tağın nesi var? Merkez Dırsatı Lüğül Arabiye var münazara. Arap tülü okutu ortalığı. Şimdi münazara tülü Arap tülü debat var. Debat disput kaldanat. Şimdi yani ağızı yazılır. Arabic Language Studies and Debate Center deydi. Арабча hazırlık bölümü. Яғни достар, бұл жерде араб тіліне қатысты кафедра, факультет сияқты ғой. Я, достар, қазір университеттің айналасында кішігірім экскурсия болып жүр бізде. Әбекеңнің влогын түсіріп жүрміз. Осылай, қазір мына Джевизлі ба деген жерде бізде бір не бар екен? Қалай дедіңіз? Қапал дедіңіз ба? Ал жерде бір не бар? Қамал сияқты. Қамал сияқты бар. Яғни замок сияқты. Сол жерге барып қойып, қазір не бар екен? Дәл жаңағы оқу орталығының қасындағы бір музей сияқты бір жер келді. Музей болған тарихи жәдігер сияқты жер ғой мына қамал. Мевлана капы, иә? Иә. Мевлана капы. Бұл жерде кафетерия бар. Соған бар жаңағы намаз туралы түсіндіріп тастауға әдемі жер. Şın karanızlar dostlar, kitaplar. Selamun aleyküm. İçinde ne var burada? Yani kahve. Kafeleri vardır. Demek burada kitaplar da var. Kahve var. Hmm. Ya namaz duralı bu. Şimdi kubatam sıra gittim, sana Kur'an'da gelip duralı. Ben namaz okusam, Arsız'tan tıyılım göre Kur'an'a gitmiş. Şimdi sözcüde bir kalın kilitlerinin sözü var. Mesela usul, usul diyen ilim var. Usul fiqh diye sözcüde bir kaide var da. El mutlak yansarifu ilal kamil diye. Şimdi bunu kalay düşünüyoruz. Mesela Allah Ta'ala bir nersiye yanımıza buyursa, o da son nersiyene kemir casavudu minzip buyurat deyip. Mesela karanızda, men deyip mesela bir adamdı, yani enimdi, bir karındasımdı, tükün gücümseyim. Mesela bir kilogram mandarin alıp bildiğin sen. Одан кейін ол келеді да, маған құрчық біткен, бұсылып біткен мандарин әкелсе, мен айтамын. Біз неге нормально дұрыс мандарин әкелмеді деген кезде ол айтады да. Сен маған дұрыс деп айтпадың ғой деген сияқты нәрсе айтпайды өйткені маған. Өйткені адамды бір нәрсеге бұйырған кезде сол нәрсені кемел орындау ол адам онысы ойында біледі дейді да, бәрі ең жақсысын таңдау, ең дұрысын таңдау керек деген. Енді бұл жерде айтатын нәрсе Алла Тағала өзінің құлдарында намазды бұйырса, онда намазды кемел орындауды бұйырды дейді да, яғни қарапайым бір әшейін бір қалай айтсам болады бір тауықтың шоқығандай бір төмен дәрежедегі намаз адамды жамандықтан тыймас бірақ шоқпен керемет ықыласпен оқылған намаз алла бұйырғандай оқыған намаз ол адамды бүкіл арсыздықтан тыяды дейді енді сондай бір қысқа айтқан кезде солай түсіндіреді осындай ерекше бір кітап оқитын жерге келдік кітапхана деуге келе ме екен бір сондай бір қоғамдық жер десек болатын шығар кітапхана сияқты кітапхана ма бек иә бұл жер кітапхана ғой негізі мына ішінде кафе де бар да ал 24/7 сабақ оқып ол жер тегін вайфай тегін шай тегін кофе сосын обедте тегін сорпа береді екен жаңағы астына сондай ғой біз қазір осындай қазір стамбулдамыз күшті кітапхана әрі шайхана бар да кофе ішуге де болады может мен айттым бе шығар енді қараймыз ғой мысалға мұсылман елдерінің арасында ең дамыған түркияда енді осы жерде бір шейхтің сөзі бар да енді құранда аят бар ғой мысалға астағфирулла уәлбаляду тойиб яхруджу набатуху биизни раббихи дейді да мұның аудармасы жақсы шұрайлы өлкенің өсімдігі ол жайқалып шығады дейді да енді бұл жерде не түсінеміз дейді вообще былайша айтқан кезде қараңыздар енді мынандай жағдай жасалған кезде бүкіл шәкірттер үшін студенттер үшін онда шынымен де елдің жағдайы ахуалы әлдеқайда жоғары болады мен де айтқым келіп тұрған осы нәрсе негізі білім саласына осындай бір мүмкіндіктер көп берілсе студенттерге де шәкірттерге де оқушыларға да онда енді менің ойым білмеймін мен қазақстанда білім саласы әлдеқайда көтеріледі деген сенімге ол алла разы болсын кітап дүкеніне келдік түр шаршаған сабақтан шықтық көрейік қазір не бар екен бұл жерде жігіттер келді кітап дүкені осылай неше түрлі арабша бұл жерде эвет абы не ой алла не ғой мантық қой мантық
Şifanın ne zaman bas basın. Evet abi. Hı? Şifanın şarkını. Çok şey olsun. Gelene falan. Türkçe yani mi bu? Bu müşteri size gönderecek bugün. Talep öyle etmiş. Yani bu kitaplar size gelecek direkt anlaşılmaz. Ne dostlar karanızlar. Özür de. Bize yarı gelecek yani bize değil. Aslında. Baktı kitaptır. Türkçesi de var. Anlaşma sözünü veriyorsun. Yani 12. cilt 15. cilt. Ne diyeceğim kuşta kitaptır mı? Hala bize direkt size yönlendirmiş abi. Sizin destek oluyor. Türkçe de Arapça da. Ne kitap bu gerek? Bulma. Fikku. Fikku. Cengil dediler. Evet abi. 9 tane olması gerekiyor. Ama ne geldi? 50, 32. 71. Biz hazır. İsmail Ağa'da. Meşit'e geldik. Sonra ne yapıyoruz? Meşit'e geldik. Қазір араб сусындарынан дәм татуға келдік. Бұл жерде мангодан жасалған ананас, банан, клубникадан неше түрлі манго сусындар бар. Біз бәрін дамын көреміз. Жігіттермен отырмыз ан жақта. Қарап отырсаңыздар. Неше түрлі фруктылар. Мына жақтың несін қараңыздаршы, достар. Қалай жасап қойғаны? 200 теңге. Ан жақта біз 200 теңгемен қатыпсыздар ба? Şetlerimiz. Nasıl? Bir şeyin gibi var ya. Ne niye? Ananasımız geldi, mangomuz geldi. Boş değil mi? Ne var bu? Ya uzak gibi bir şey. Hayda çok, hayda çevirmek aynı. Olsun değil mi niye? Ananas dostlar. Alma jakta. Şkentay mango. Mango. Первое впечатление. Çaydan mıhtı mı? Конечно, осы шу көрет тамай. Ещё раз. Это достар. Келиңиздер осы жерге. Мына ыстық күнде мына керемет сусын екен шын менде. Осы бір свежевыжатый ананас. Тағы да біреу жетті. Банан келді. Бұл банан. Банан сүтлі. Банан смалаты. Печетленесін түсіріп аңыз. Кітабын бұрын ішкен? Ка, ішкенсі ба? Ал достар, біз қазір Селим Явуз деген мешітке келе жатырмыз. Бұл жерде бізде шейх Муджир Хатип. Муджир Хатип деген кісінің лекциясы болады. Сабаға қазір мешітті сіздерге көрсетейін. Әкеңмен бірге жүрміз. Вот осылай. Осындай мешіт. Селим Явуз деген мешіт бұл. Дауыз Селим деген ба? Ау? Дауыз Селим деген ба? Иә? Иә, иә. Осындай керемет мешіттің ішінде бізде бүгін дәріс болады. Қандай шейхтің дәрісі? Муджир аль-Хатиб шейх. Қандай? Муджир аль-Хатиб. Муджир аль-Хатиб деген кісінің хадис. Мен қараңыздаршы. Дәрет алатын жер осындай. Кішкентай балақайлар. Қазір дәрет алады. Такин. Жалпы түріктің мешіттерін өздеріңіз білесіздер. Осындай стильде жасалынады бәрі. Алаң бар. Енді ескі де жаңа да мешіттер көбісі осындай біркелкі стильде құрылады. Біз қазір сондай мешіттердің біріндеміз. Фатих ауданы, Фатих районы. Ең көп мұсылмандардың шоғырланған жалпы ең көп арабтардың қоныстанатын жерде, мигранттардың жерде осы Фатих ауданы, Фатих районы. Қазір осындай жердеміз, мешіттеміз. Мына жерде қазір мешіттен ашылатын бейнені қараңыздаршы достар. Не деген кереметі.
Анжакта азыр керемет бир бейне ашылат. Эгер де келип көрөм десеңиздер. Селимия Вуз деген мешитке келип көрсөңиздер болот. Эстетика. Керемет. Көрүңүздөр ма достор? Шашлы районының Starbucks-ында отырмыз қазір. Майя есімді полиглот қызбен бірге. Ол кісі Ираннан келген және де 9-ға жуық тіл біледі екен. Майя осында отыр. Орыс тілін үйреніп жүр. She's studying Russian. At this part is not this one is Russian. This is Russian. So Maya, how is it like to stay in Turkey? What is different in Turkey? It's pretty much the same as my country. First of all, hi. Yeah. Don't forget to subscribe to this channel. the culture is pretty much similar to Iran. But what I like here is that everyone, no matter what their faith is, they live in peace together. This is what I find amazing about being in Turkey. It's a good country for everyone from different backgrounds, different religion, different beliefs, such a place to come. That's right. And a great place to practice your languages because there are a lot of foreigners here also. I think that's the big plus being here in Istanbul. You can basically find anyone to talk to. I can also learn languages for free. Look, the way she studies Russian. Орыс тілін осылай оқып жүр, Майя. Мә, не деген мынау? Одеждарды оқып жүр, достар. Жалпы қазақтарға айтарым. Жалпы мынадай нәрсе бар, достар. Сіздер, біз қазақ бола тұра, мысалы, қазақ тілін, орыс тілін енді тула салып білеміз ғой, екі тілді еркін сөйлейміз. Ал шетелдіктер, олар орыс тілін оқып бастаған кезде өте қатты қиналады, өйткені бұл енді шынымен қиын тілдердің бірі десек те болады. Әлемдегі ең қиын тілдердің бірі, осы грамматикасы қиын, ол орыс тілі. Сол үшін риза болыңыздар, сол үшін разы болыңыздар өздеріңіздің жағы орыс тілінде, қазақ тілінде еркін білетініңіз. Бұл негізі үлкен плюс. Сол, біз қазір Starbucks-та отырмыз. Түркияда жүріп, Қытай ресторанына келдік қазір. Майя ханым Қытай тілінде сөйлейді, сол тілдің ресторанына келдік. Азыр Қытай тамағын татып көреміз. Hello. All right, this is our food. Chinese chicken with some sauce, spicy and tasty sauce. And this is Maya. How is dumpling? Called? Chinese dumpling, jiaozi. Dumpling? Бұл біздің пельменіге ұқсайды. Біздің мантымыз. Пельмен, манты. Сондай. What is it in Russian? Sorry? What is it in Russian? What's in Russian? Пельмени. Пельмени. Not пирожки? No, пирожки it's more like baked. So. Сондай қытайский ресторан болып отырмыз. Біз қазір Стамбулдың ең маңызды деген жері ол Айя София және Сұлтан Ахмет Джамии, яғни Сұлтан Ахмет мешітіне қарай бара жатырмыз. Ең қызығы, достар, мен Стамбул қаласында бірінші рет емеспін. Бірінші рет осы көше маңайында тұрған едім. Яғни Күчік Айя София деген көше бар. Күчік Айя София жаддесі. Сол жерде тұрған едім бұрын. Дәл сол жерден бағана өте салып,
ностальгия болып жатырмын. Шынымен өте жылы екен. Өзіңе жылы көрінеді ол жер. Қазір сол мешіт жаққа жігіттермен баратырмыз. Осылай. Бүгін бізде сенбі күні, адам көп. Жалпы Түркияны сезінгіңіз келсе, Стамбул қаласын осындай кішкентай-кішкентай көшелерге дайын болыңыздар. Адам көп. Қазір біз Sultan Ahmet Camii, яғни мешітке қарай бара жатырмыз. Келатыр, жігіттер. Сіз неге осындай моменттерді таңдайсыз? Мен шаршап, өшіп келе жатқан кезде, вообще сөйлеуге настроение жоқ кезде. Кетсіреді ғой. Ең қызығы, 3 жыл бұрын бұл жерде мына скверге кіру үшін охрана тұратын. Есіңізде ме ол жеке? Иә. Ан жақта адамдар тексеріп кіргізушеді ғой. Коронаға ма? Қатысты? Корона. Иә. Қазір ондай жоқ. Еркін кіріп қыдырып жүре бере аласыз. Қазір сол Сұлтан Ахмет Жами және Айя София мешітіне қарай жол тарттық. Ал достар, артымызда Айя София Жами, Айя София мешіті. Ал біз Сұлтан Ахмет мешітіне келдік қазір. Енді сәйкесінше адам көп бұл жерде. Өйткені турист көп келетін жерлердің бірі. Сұлтан Ахмет мешіті. Ауласы өте үлкен. Қазір ішін кіріп көреміз. Міне, Сұлтан Ахмет мешіті. Осындай. Sultan Ahmet Meşli dostlar. Üstündeyim. Сұлтан Ахмет мешітінде жүрміз қазір. Осындай көркем бейне артымызда. Енді ең көне мешіттердің бірі десек те болады Стамбул қаласындағы. Мешітімізде осындай бейне ашылады. Қалай ереке? Бірінші рет па? Сұлтан Ахметте? Сұлтан Ахметте бірінші ретте? Мен ба? Иә. Жоқ. Екінші рет. Екінші рет. 3 жыл бұрын достар бұл мешітте ремонт болған, ремонт. Мынаның бәрін көре алмайтын едіңіздер. Бірақ қазір келсеңіздер проблема жоқ. Көрсеңіздер болады. Осындай бір бейне ашылатын қазір кафеге келдік. Ана көріп тұрсың ба, Юсуф кафе деп тұр ғой. Соған барамыз ба? Соған барайық кеттік. Ол жерде отырасың деп ма? Е, болып кеттік сонда кеттік. Соған барамыз ба? Иә. Мәди. Қалай ғой, ғой.
Қазір Юсуф көфтесі. Юсуф көфтесі деген жерге бара жатырмыз. Мына бегенді қараңыздаршы, Golden Hour-да. Үстін 6 сағат уақыты закат болып тұр. Күн енді керемет болып тұр. Қазір тамақ ішуге шықтық. Ауа райы керемет, ыстық емес. Сәл суып қалды. Сәл суып қалды. Артымызда. Өте берген. Өте саламыз ғой, по-қазақски. Жол ережелерін бұзып қазір. Ал қандай жерге келдік? Юсуф кафетерийі. Қандай керемет бейне ашылатын. Қараңыздаршы достар. Не деген керемет жер. Бұл жерді тауып берген бізге ол жеке. Қайда келдің? Ол жеке. Юсуф кафе жеке келді. Кафе жеке. Латар кафе жеке. Өте, өте әдемі бейне. Kalau ya toh, ya Allah kasih. Kalau kau tidak bisa.